Қазақ халқының тарихы Дешті Қыпшақ аумағында өмір сүрген түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерінің байланысы. Қыпшақ жұртының әлемде қалдырған мәдени мұрасы. Оларды зерттеу және ұлттың рухани жаңғыру аясында жас буынды патриоттыққа тәрбиелеу. Осы мақсатта бүгін Дешті Қыпшақтың орта ғасырлық тарихы атты алғашқы халықаралық ғылыми-теориялық конференция өтті. Оған елімізден және бабаларымыздың ізі қалған шетелдерден ғалымдар мен зерттеушілер және тарихқа терең бойлауды қалаған жас буын өкілдері қатысты. Жиын барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар қоғамдық сананы жаңғырту мақаласының іске асу жайы айтылды. Шараның ұйымдастырылуына бабалар ізімен атты ғылыми экспедицияның жетекшісі Сапар Ысқақов мұрындық болған. Ол бастаған топ 2016 жылдан бері әлемнің 30-дан астам елінде болып, қыпшақтардан қалған тарихи жәдігерлерді тауып жүр. Ұлт тарихы мен төл мәдениетіміздің жанашыры сапарын одан әрі жалғастырып, алдағы жылы тағы 20 шақты елді аралап шығуды жоспарлап отыр. Орта ғасырлық біздің тарихымыз, әсіресе Дешті Қыпшақтың 10-шы ғасырдан 15-ші ғасырға шейін дұрыс зерттелмеген. Қазір уақыт келді өзіміздің тарихымызды, өзіміздің мәдениетімізді зерттеуге. Жастар егер шетелге барып, солардың мынау архивтерін қопаратын болса, талай заттарды табуға болады. Грузия жерінде үлкен көп біздің қойтастар бар екен. Ол Қазақстанда да бар, ол жерде бар. Ол дәлелдеп отыр. Біздің бабаларымыздың сонда көп уақыт тұрған